Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге өте оңай, ешқандай сүтсіз, айрансыз, ыстық судан дайындалатын өте жұмсақ керемет торттың рецептімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп алыңыз. Ең алдымен алдын ала сидадан өткізілген ұнымызды құрғақ таза ыдысымызға салып аламыз және үстіне қантты қосатын боламыз. Төменде описание бөлімінде барлық рецепті сол жерге жазып қалдырамын, сол жерден қарасаңыздар болады. Ендігі кезекте ұнымыз бен қантты жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз және де ортасын ашып жұмыртқаны салатын боламыз. Менде мына жерде жұмыртқалар кішкентай болғандықтан 3 данасын қостым. Егер де сізде жұмыртқаларыңыз үлкен болатын болса, 2 жұмыртқа қоссаңыз да жеткілікті. Ендігі кезекте венчикпен осылай араластырып аламыз барынша. Сонан кейін ас содасы мен қопсытқышымызды салып, тағы да араластырамыз және де үстіне сұйық майымызды құямыз. Тағы да жақсыла бір келгі болғанша араластырып аламыз. Құрметті менің көрерменім, маған әлі тіркелмеген болсаңыз, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Мінекей видеодағыдай қоймалжың масса болу қажет, осылай венчикпен басып, бір шетке алып қоямыз. Ендігі кезекте шұңғыл таза ыдысымызға қайнап тұрған ыстық суды құятын боламыз. Міндетті түрде суымыз өте ыстық қайнап тұру қажет. Ендігі кезекте осы қайнап тұрған ыстық суымызға қазір біз какаомызды салатын боламыз. Егер де сіздің какаоңыздың сапасы өте жақсы болса, 2 ас қасық қоссаңыз да жеткілікті. Міндетті түрде какаоны осылай ситодан өткізетін боламыз, сол кезде жақсы араласатын болады. Сонан кейін вилканың көмегімен осылай бір келкі масса болғанша ешқандай түйіршік қалмайтындай қоспа жасайтын боламыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін қоймалжың массамызға барлығын осылай бірден құйып жібереміз да венчиктің көмегімен жақсылап араластыратын боламыз. Дәл видеодағыдай ешқандай түйіршік қалмай біркелкі масса шығуы қажет. Сонан кейін формамызды дайындап аламыз. Мен қазір осы фольгамен пісіретін боламын. Егер де сізде пергамент қағаз болса, онымен де пісірсеңіз болады. Мендегі форманың сантиметрі 20 сантиметр. Қоспамызды формамызға жақсылап құйып, алдын ала пешті қыздырып аламыз. 180 градуста 40-50 минут осылай фольгамен бетін жауып пісіретін боламыз. Өте әдемі болып көтеріледі. Біздің коржиктарымыз пісіп жатқанда біз кремін жасайтын боламыз. Менде осылай сливкимен жасайтын боламын. Егер де сіздерде сливки болмаса, ең оңай кремді қолдансаңыз да болады. Бұл коржиктарға барлық крем үйлесе береді. Ең оңай кремдерді жасасаңыз да болады. Сгущенка мен сары майды араластырып, немесе варенье сгущенка мен қаймақты араластырып жасасаңыз да болады. Өте әдемі үйлеседі. Менде осындай сливки болғандықтан қазір осы тортты сливкимен жасайтын боламын. Біздің жасап жатқан тортымызға тіптен қайнатпалы кремді үйлесе береді, соны жасап көрсеңіздер де болады. Сливкиімізді миксердің көмегімен өте баяу жылдамдықтан бастап, әрбір минут сайын көтере отырып, біркелкі масса болғанша крем шығаратын боламыз. Мен бұл кремге ешқандай творожный сыр немесе сахарный пудра қоспаймын, тек қана осы кремнің өзін ғана қолданамын. Осындай қою болғанша, өз формасын ұстағанша жасаймыз. Кожықтарымыз піскеннен кейін ағаш таяқшаның көмегімен піскенін толықтай тексеретін боламыз. Фольгамыздан босатып, 3 бөлікке бөлеміз. Қараңыздар, өте әдемі пышный болып шығады. Барлығын кесіп болғаннан кейін толықтай суытатын боламыз. Ең соңында тортымызды жинаймыз. Арасына мен осындай банан салып жіберетін боламын. Коржигымыздың ең бетіндегі бөлігін тортымыздың ең астына салатын боламыз. Кремімізді жағып, лопатканың көмегімен арасына осындай начинкамызды салып, бананыңызды салатын боласыздар. Негізінде бананды салу міндетті емес, өз қалауыңызша. Сонан кейін екінші коржигымызды қойып, кремімізді жағып, тағы да қайталап, ең соңғы коржикті салып, қалған кремімізді жиегіне және бетіне жағып қоямыз. Мінекей біздің тортымыз дайын, өз қалауыңызша әсемдесеңіз болады. Мен үшін ең оңайы осылай үккіштен шоколадты өткізді. Егер сіздерге менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.